Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін папа чизкейк жасаймыз, кеттік. Алдымен ыдысымызға қаймағымызды салып аламыз. Барлық граммдарды, рецепттер описаниеда оқысаңыз болады. Үстіне 2 жұмыртқа қосып, және де қант қосып араластырамыз. Жақсылап араластырып біткеннен кейін үстіне кукурузный крахмал саламыз, олармен бірге жақсылап араластырамыз. Дайын болған массамызды арнайы формаға салып пешке жібереміз. Пештің градусы 180-ге дейін болғаны жақсы. Мен 160-175 градус аралығында пісіремін. Чизкейктер сонда әдемі болып шығады. Ендеше пешке салайық. Мен пешімнің градусын азайтып 15-20 минутта алып шықтым. Өте дәмді, іші піскен. Мінекей папа чизкейктің рецептісі осы. Маған тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Мен сіздерге күнде папа рецепттер шығарамын. Келесі кездескенше.